Дәстүрлі энергия көздерін шығаратын станциялардың тозығы жеткендігі туралы бүгін энергия көздерін дамытуға арналған жиында жан-жақты айтылды. Енді оған қандай баламалар сеп болуы мүмкін? Бұл туралы толығырақ Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі жасыл энергия көздерін дамыту департаментінің директоры Абай Құлымбай Мырзадан сұрап білетін боламыз. Абай Мырза, кеш жарық, хош келдіңіз. Енді мынау Қазақстан баламалы энергия көздерін дамыту бойынша үлкен қадамдар жасап жатыр, иә? Қазір қандай өңірлер осы баламалы қуат көздерін пайдалану бойынша көш бастап тұр? Елімізде жаңартылатын энергетика саласын дамытуға едәуір қазіргі таңда шаралар қабылданып жатыр. Оның негізгісі мына аталған саланы дамытуға нақты нысаналы межелер қабылданды. Одан басқа мемлекеттік қолдау шараларын іске асыру үшін заңнамалық тараптан жаңағы инвесторларға қойылатын бірқатар қосымша заңнамалық шаралар қабылданды. Соның негізінде себебінде қазіргі таңда елімізде 2388 мегаватт болатын 130 нысан істеп тұр. Оның ішіндегі көш бастап тұрған бұл біздің оңтүстік өңірлер. Бірінші орында алатын болсақ, бұл Жамбыл облысы. Жалпы қуаты 442 мегаватт болатын 20 нысан бар. Екінші орында Алматы облысы. Бұл өңірде жалпы қуаты 420 мегаватт болатын 23 нысан бар. Және үшінші орында бұл Түркістан облысы. Жалпы қуаты 238 мегаватт болатын 19 нысан жасап тұр. Бұдан басқа еліміздің жаңағы Қарағанды, Ақмола, Қостанай, Ақтөбе облыстарында да бірқатар нысандар іске асырылып жатыр. Жақсы, түсіндікті. Ал мына жалпы осы қуат көздерін дамытуда қандай да бір жеңілдіктер бар ма, жалпы қарастырыла ма? Иә, мемлекет тарапынан бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Ол ең біріншісі 20 жылға инвесторлар егер жаңағы жасыл энергетика бойынша объектін салған болса, бүкіл өндірген электр энергиясын мемлекет тарапынан сатып аламыз. Екіншіден, бұлардың электр энергиясы электр желілерімен тасымалданған кезде тегін тасымалданады. Одан бөлек жаңағы кәсіпкерлік кодексіне байланысты оларға бірқатар инвестициялық преференциялар беріледі. Жақсы, ал мынау баламалы қуаттың дәстүрлі энергиядан айырмашылығы бар ма? Иә, айырмашылықтары өте көп. Оның негізгілеріне тоқталатын болсақ, бұл ең біріншісі бұл экологиялық айырмашылығы. Дәстүрлі энергетика тұрақты түрде отын ресурстарын пайдаланып, ауаға лас парниктік газдарды шығаратын болса, жаңартылатын энергетика бұл ауаға ешқандай зияны жоқ. Бұл біріншісі. Екіншісінен жаңағы өзіміздің ана жаңартылмайтын дәстүрлі отындар бар ғой, жаңағы көмір, газ, мазут, мұнай өнімдері, соларды пайдаланып оны еліміздегі ресурсын азайтады олар біріншіден. Ал жаңартылатын бұл табиғаттың күші есебінен ұдайы жұмыс жасап тұратын болады. Ал үшіншісі, негізгісі, бұл қазір қарап отырмыз, жаңартылатын энергия саласындағы технологиялардың дамуы және оның бағасының түсуі, жаңа елімізде өтіп жатқан аукциондық сауда саттыққа қарайтын болсақ, тарифтер қазіргі тұрақты дәстүрлі энергетикамен салыстырған кезде едәуір төмендеп кетті. 12-15 теңгенің арасында. Ол дегеніміз еліміз үшін, жаңағы тұтынушылар үшін өте пайдалы объектілер болып табылады. Жақсы, осы біз балама ретінде негізінен осы күн мен желді, иә, энергия деп қабылдаймыз. Ал бұдан басқа да энергия көздері бар ма? Иә, бұдан басқа да энергия көздері бар. Заң барысында да бұны қолдайтын түрлері бар. Бұл ең біріншісі гидроэнергетика көздері, су. Екіншісі бұл, яғни тұрақты түрде жаңғыртылып отыратын биогаз, биомассалық қондырғылар. Одан кейін қазіргі жер асты ыстық сулары біздің оңтүстік өңірлерде дамыған. Бұдан басқа қазіргі бүкіл дүниежүзі, сонымен қатар бізде қазір пысықтап келіп жатқан бұл сутегі көзі, яғни водородная энергетика. Жалпы осындай түрлері қазір жай-жай дамып келе жатыр. Абай Мырза, мардымды жауабыңызға рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті телекөрермен, біздің студиямыздың қонағы осы Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі жасыл энергия көздерін дамыту департаментінің директоры Абай Құланбай Мырза болды.